Жергілікті ғылым мен білімнің орталығы саналатын Қозыбаев университетіне 85 жыл. Айтулы датаға орай бүгін бірінші Қызылжар форум өтті. Астанадан келген меймандар алдымен Манаш Қозыбаевтың ескерткішінің алдына жиналып гүлшоқтарын қойды. Кейін барлығы музейге қарай бет алды. Бұл жақта Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты мен Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының филиалдары ашылып отыр. Республикамызда алғаш рет осы солтүстік Қазақстанда екі бірдей институттың филиалы біздің солтүстік Қазақстан Манаш Қозыбаев атындағы университеттің қабырғасында ашылып отыр. Өйткені біз тарихшының атын емденіп отырмыз ғой. Таспа қиылды. Енді филиалдардың жұмысымен танысуға болады. Бөлмелерге өңірдің маңызды құндылықтары қойылған. Яғни тарихи жәдігерлер мен осы күнге дейінгі жетістіктері көрініп тұр. Ал оң жақ төрден ғалымдардың ел тарихына қосқан үлесінен сыр шертетін кітаптар орын тепкен. Мы сегодня рады присутствовать на открытии филиала. Надеемся, это ускорит и продолжит, да, созидательную работу по изучению очень важного северного региона, северо-казахстанского региона. Институттардың негізгі мекемесі Алматы қаласында орналасқан. 2010 жылы Елордада осындай бөлмелер пайда болды. Енді бүгін филиалдың ашылу салтанаты Петропавлда да өтті. Бұл бастамасы ғана. Негізгі жұмыс келесі жылдың қаңтарынан басталмақ. Этот филиал будет работать на территории не только Северо-Казахстанской области. Бұл филиал тек сіздердің өңірлеріңізде ғана емес, Қостанай, Павлодар облыстарының аумағында да жұмыс істейтін болады. Яғни мамандар солтүстік өлкелеріндегі археологиялық қызметпен айналысады. Жаңадан құрылған филиал жергілікті университет, музейлермен әрі жоғарыда аталған облыстардағы орталықтармен тығыз байланыста болуы тиіс. Осы мақсатта 2 жылға 450 миллион теңгенің көлемінде қаржы бөлініп отыр. Филиал жұмысы үшін грант та беріліп отырмақ. Болашақта ғалымдар 6-7 археологиялық жасақ бойынша тұрақты түрде зерттеу жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Шаруа сонау тас ғасырында қамтиды. Мы не только будем наукой заниматься, но, естественно, будем заниматься... Біз тек ғылыми айналысып қана қоймай, магистранттар мен докторанттардың біліктілігін артыруға да көңіл бөлеміз. Саяси қуғын сүргінге ұшыраған жандар жайында зерттеу жұмыстары жүргізілмек. Қолға түскен ақпараттарды арнайы жинаққа бағыттаймыз. Жалпы өлкеміз бен ел тарихын кеңінен зерттеп зерделеуді көздеп отырмыз. Сонан соң жиналған қауым университеттің жаңа корпусымен танысты. Ерлан Шыланов меймандарға бәрін егжей-тегжейлі түсіндіріп, әр аудиторияны көрсетті. Келесі кезекте көптен күткен форум. Алғашқы болып Зарқын Тайшыбай тарихи деректерден баяндама жасады. Алтынай Қазиқан, Ринат Шамшудинов, МТРК.